Саламатсыңдар ма балалар, бүгін қазақ тілі пәнінен 67-ші сабақты өтеміз. Жаңа сабақ зат есім. Балалар, бірінші мәтінмен танысып алайық, ары қарай жаңа сабағымызды түсіндірем. 9-ші жаттығу, мәтінді оқып өзара салыстыр. Құмға салған сурет. Жұрттың баласы хат танып, сабақ оқығанда мұның қолынан бар келгені сұқ саусағымен құмға сурет салу. Болмаса қашау. Пышағын ала жүгіріп, тас пен ағаштан мүсін жасау. Бала, әкен қастай марқұм омын кіседі. Мұнауың біз білмеген өнер екен, деді бір күні Әбілханның ағаштан жасалған мүсіндерін көрген Түргенбай ұста. Өнерді өрге бастыру үшін өмірді тану керек. Білімсіз адамның өрісі тар, құлашы қысқа. Сурет салуға талабың бар екен, оқуың керек шығар балам, деді деп деген еді бірде ол. Осы сөз оның алдынан бақыт шырағы болып жылтырады. Кәдір Сауырұлы. Суретші ата Нұрсұлтан Әлімқұлов. Шәлкөденің гүлінай, елге тартқан сыйындай, ақындардың алыбы мынау Біржан Сүйімбай. Мына сурет жасымнан көзіме оттай басылған, аман келді атамыз, алмас қылыш асынған, күткен диқан ақсамай, мынау әсем бақшанай, көз тартады кең жайлау, баулайды қапшағай, мынау тауды қашаған, батыр кенші жас адам, өнерлі ата Әбілхан мұның бәрін жасаған. Балалар, мәтіндердің астындағы сұрақтарға жауап берейік. Мәтіндерде кім туралы айтылған дейді? Жоғарыда оқыған екі шығармада да суретші атамыз Әбілхан Қастеев жөнінде айтылған. Бірінші шығармада ол кісінің балалық шағындағы сурет өнер мен мүсін өнеріне қызығып жүрген жайында айтылған. Ал екінші шығармада Әбілхан Қастеев атамыздың туындыларын өлең жолдарына түсірген екен ия балалар. Мәтіндерді көркем шығарма түріне ажырады. Бірінші мәтініміз әңгіме, ал екінші мәтін өлең. Мәтіндердің ұқсастығы мен айырмашылығын тауып көр. Құмға саңғылған сурет пен сурет жата мәтіндерін салыстыратын боламыз. Ұқсастығы екі мәтінде де Әбілхан Қастеев жайында айтылған. Ал және де сурет өнері жайында сөз қозғалған. Айырмашылығы бірінші мәтінде ол әңгіме, ал екінші мәтін өлең. Сонымен балалар, соңғы тапсырманы орындамас бұрын, яғни зат есімнің жалпы және жалқы зат есімдерді суретші ата мәтінен тап деген екен. Есімізге түсірейік, яғни зат есім екіге бөлінеді. Жалпы есім және жалқы есім. Кісінің аты жөні, жер, су аттары, жан жануарға қойылатын атаулар жалқы есім деп аталады. Келесі ары қарай қазір мен сендерге тереңдеп түсіндіретін боламын, тек ережені жаттаймыз. Жалпы есім дегеніміз жалқы есімдерден басқа есімдердің барлығын жалпы есім деп атаймыз. Яғни мысалмен түсіндірейін. Қала. Бізде жалпы есіме жалпылама қаншама қала бар. Қала дегенде бізге көп деген қалалар көз алдымызға елестейді. Ал жалқы есім Алматы қаласы, Талдықорған қаласы десе, жалқы есім бас әріппен жазылады. Және де белгілі бір қалалардың атаулары. Музей, музей десе, бізде әлемде, Алматыда, мейлі басқа қалаларда қаншама музей бар ия балалар. Ал егер Әбілхан Қастеев музейі десек, белгілі бір музей, яғни Әбілхан Қастеев атамыздың музейі көз алдымызға елестейді екен. Ат жылқы десек, ол жалпы есім. Ал Тайбурыл деп Қобыландының Тайбурылын или болмаса өздеріңнің аттарының жылқыларының аттары атау қойған шығарсыңдар ия балалар, соны айтсаңдар, ол бас әріппен жазылады және де ол жалқы есімге жатады. Әнші. Әншілер өте көп. Ал Мейрамбек Беспаев те әнші, ия? Бірақ Мейрамбек Беспаев десек ол жалқы есім. Әнші деген атау ол жалпы есім. Спортшы жалпы есім. Геннадий Головкин деп айтсақ, ол жалқы есім. Көл. Көл жалпы есім. Сайран деп көлдің атауын айтсақ, ол жалқы есім, ия? Тау. Таулар да өте көп балар. Тау деп айтсақ, көз алдымызға көп тау елестейді. Ал егер белгілі бір Шымбұлақ тауы десек, онда Алматының жоғары жағында Шымбұлақ тауы көз алдымызға елестейді. Және Шымбұлақ
Таудың аты бас әріппен жазылады екен. Сонымен сурет жата мәтінінен зат есімдерді теріп жазып, қайсысы жалпы есім, қайсысы жалқы есім екен айт дейді. Суретші атай мәтінінен гүл жалпы есімдерді теріп жаздым, өздерің қосарларың болса қосуларыңа болады. Гүл, ел, ақын, сурет, ата, қылыш, бақша, жайлау, тау, кенші, адам. Жалқы есімдер. Шәлкө де жердің аты, Біржан адамның аты, Сүйімбай адамның аты, Амангелді қапшағай және де Әбілхан. Сонымен арғарай 10-шы мәтінге, 10-шы тапсырмаға келейік. Мәтінді көшіріп жазып, зат есімдер тауып, олардың үстіне зат есімде белгіле, мүсін сөзінің айтылуымен жазылуын салыстыр дейді. Мүсін әртүрлі тәсілмен жасалады. Мүсіннің бедерін жасауды жұмсақ сазбалшық пайдаланылады. Қатты затты кертіп, тебедер жасауға болады. Мүсін бізде не зат есім, сазбалшық не деген сұраққа жауап береді? Зат есім. Бедер не деген сұраққа жауап береді? Зат есім. Яғни бұнда кертіп бедер жасайды дегенде, керту деген бунақтап кесу, ал бедер деген бір нәрсенің бетіне арнайы салынған сәнді із, таңбайы. Енді мүсін сөзінің жазылуы мүсін деп жазылады. Мүсін айтылуы мүсін деп айтамыз, я балалар. Сонымен балалар 11-ші жаттығуға қарайық. Сызбаға қарап жалқы және жалпы есім туралы қорытынды жаса дейді. Бізде әнші жаңағы жоғарыда келтірген сияқты әнші жалпы есім Роза Бағланова, Бибігүл Төлегенова, Әлібек Діншев десек, ол кісілердің қандай әнші екенін, кім екенін біз біліп отырмыз. Күйші жалпы есім Құрманғазы, Дина Дәулеткерей десек, ол жалқы есімге жатады және адам аттары міндетті түрде бас әріппен жазылады. Мүсінші Бақыт Жанәбішев, Хакімжан Наурызбаев, Ескен Сергейбаев деп адамдардың, я, кісілердің атымен айтсақ, мүсіншілердің бас әріппен жазылады. Ол жалқы есім болады. Астындағы тапсырмаға қарайық балалар. Зат есімдерді жалқы, жалпы, жекеше, көпше түрлеріне ажырады. Әр сөздің қандай сұраққа жауап береді тұрған айт, ойыңмен бөліс дейді. Сонымен мұражай. Қандай сұрақ қоямыз? Не мұражай? Яғни бір ғана мұражай жекеше тұр және жалпы есім. Е? Жоғарыда айтқандай Қастеев мұражайы деп атап айтсақ, онда ол жалқы есім болар. Бұнда жалпы есім. Сол сияқты экспонаттар. Яғни нелер, лер жұрнағы арқылы көптік жолға. Е? Көп екені көріп тұрмыз экспонаттар. Яғни көпше түрі жалпы есім болады. Мүсінші. Кім? Мүсінші. Жалпы есім жекеше. Кілемдер, көп кілемдер екен көз алымызға елестетеміз. Және сұрақ қоямыз. Нелер деген көпше түр. Және жалпы есім. Төсеніш. Не төсеніш? Жекеше. Жалпы есім. Портрет. Не портрет? Жекеше. Жалпы. Әбілхан Қастеев. Кім? Әбілхан Қастеев. Адамның аты, кісінің аты. Жалқы есім. Жекеше. Сонымен балалар, сабағымызды қорытындылаймыз. Подписаться деген кнопканы басып, колокольчик қойып қойындар. Сабақты сендер міндетті түрде бірінші болып көресіндер. Сау саламатта болыңдар.